үлгіні адам дүнияға яңа кітабы шықты, ол Йылдыз. Йылдыз Яуа. Қазір бәлкі шу китабынан, бәлкі әлік шыққан китабларынан ол бізге өзінің шығырларын тәртемейдер. Рәхем етігіз, Резбе қанам, сақайға, сізді күтәріз. Дорогие друзья, сейчас мы бы хотели пригласить на сцену нашу замечательную писательницу, с которой Наилю Ханум связывают не только долгие дружбы, годы дружбы, но и на чьи стихи написаны большинство песен Наили Фатеховой. Этот год у Наили Ханум тоже юбилейный, и в этом году у нее также вышел сборник стихов, который называется «Звездопад». Фердинанд, бүгіз ұр рахмет. Сынап та, әгер де бір 25 жылы әлік бардыр еді 20 ел ма, Нойлі мина келмәсе, Резбе апа, мұна бір шығырым бар, бір жырым бар, шыны тотаршаға тәржіме етелі ол ұрыс тілінде, тотаршаға тәржіме етіп, тотарша жырлысым келе деймесе, бәлкі мен жырлар да яза башламаған болыр едім. Чүнкі мен журналист кіші, прозаик кіші, мұна шушы Нойліге жырны тәржіме етіп, жырны тыңлап, мұна ол да үтәргеш керді меңа. Нойлі, ғымымен бізнің яқта аның үші күшіне үш анасы дейлер. Ол шул қәтті көп түрлі үшлі, өлеп қырағыз әлі, неше түрлі үйішмасы бар аның, неше түрлі шулары да бітер ұнықтыларда табарға ұнытмай. Екі ұнығы болды қазір Нойлі әнің. Өлеп қырағыз, мұна. Шын Шында Найлі де Розыда қайтып, бізнің ауыл кішілеріне Елдар Салахов, олда бізнің ауылықы, бізнің ауыл кішілеріне зұр бейлен ясап кеттілер. Міне 19-шы ноябрьде, өзі бізнің мәдәни өзіне, мен де ижап кешемді өткерем. Кейіз Шушы кітапның, Йылдыз Яуа деген кітапның тәқдим ету болашақ шығырлар оқырбыз, әм менім шығырға язылған жырларыны тыңларбыз. Ол біздің оқшалы түгіл, билетлар юқ, шақырымды күтмегіз, мен сізді шақырам. 19-шы ноябрьде сағат 2-де. Болыр деп пландаштырған едік, әгер де біздің Милли Мәдени Үзәкінің хұжалары башқаша ойламасылар, мені шақ ойламасылар алар мұнда бүгін, иналарға сәхнеден әдем, халыққа, халықты шандырам. Міне қазір бұл китаптан бір-екі шығыр оқиым. Сізгіні орытмас үшін бұл күз тұрында. Күз тұрында оқисым келе, шүнкі күз ішік алдында, әміне ауылда ол бұлайырақ. Әлі қырпақ, әлі құрау түшкен, бүтін дүниясында яқтылық. Кемдір ұзған ұлы-ұлы атлап, ізі қалған елда тап болып. Бүгін шынды дүния, күзлер білән қышлар атлы кібік енеше, бәлкі қышлар шылай юрегіне күзіні келін етіп ереше. Құяшы да бары шеттен қарай, яқтылық бар тек юқы жылысы. Күрфігіне үлген шықлар білен, сәйлен ясы, шыршы ұлысы. Шушы тұйға бүлек әзірлеген алтын сибе қойын юлларға, милер жемішлері ұттай яна, ол да әзір көптен тұйларға. Табиғатта мұңсылық бар енді, тек сағыш жоқ, бар да өзінше. Құяш нұрығына үш құндана, емула барған көлінің өзінде. Бұ кітабым Йылдыз Яуа деп атала, әм Йылдыз Яуа деген шығырына ұқиып сізге, ол жыр болырға тиешіді, бәлкі бір әкпашан жыр болып яңғырар ол, бәлкі ол жырына Роза жырлар, бәлкі Найлі жырлар, мұна кімдір жырлар, ол Йылдыз Яуа. Көкке сыймаған йылдызлар, яңғыр кібік яуалар. Бәқіт сынап көкке қарим, ерақ түгін аралар. Ұйшыларыма түшігіз деп құлларымны көтерем. Бәқіт шулай яуса көктен, көп місі болыр әрем. Жим-жим йылдызлар атылды, ұйшыларыма түшмәді. Шауылап құйылды көк езі, миңағына жетмәді. Ұйш көтеріп көкке қарап, бәқітіні күтмейкен. Қадыргерін біліп тұтсаң, жердегісі дә жеткен, жәйгі көкке сыйышмыша, бізге таба, Йылдыз Яуа, әлі жерден бәқіт ізлей. Йылдыз Яуа, Йылдыз Яуа, бәқіт топ мей көклерде де Йылдыз өзін жерге бата.
Әйтерсің, жұлдыз бәхеті күктә түгел, жирдә ята. Әллә янып килгәнгәме, күктә урын беткән аңа, йөрәкләрне жук итереп, жұлдыз ява, жұлдыз ява. Ну, без аранын билен, минем шәмеләне үзәктә шырашырбыз, Алла бирса. Рәхмәт сезгә. Сезгә дә беләйдер, шыз бар әйе. Сезнең җырларыгыз белән сезләр исемле язылган шыз диск. Рәхмәт. Заслуженный работник культуры Республики Татарстан Назифа Каримова. Рәхмәт сезгә. Менә бу китапны миңа әйтүне бирде. Юбилейлар нәрсе өчен? Юбилейлар еллар саны өчен түгел. Юбилейлар дусларны санар өчен. Наилә, һәр вакытта да шушылай зал булып дусларың булсын. Һәм без алга таба да бергә-бергә иҗат итик, бергә-бергә яшик. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә.